Баланы қырқынан шығару дәстүрі туралы не білеміз? Бүгінгі сұралғының тақырыбында осы жайында әңгімелесетін боламыз. Армысыздар, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сұралғы хабары. Бүгінгі тақырыпқа байланысты хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Олай болса, студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Ақын Роза Төлегенқызы, Роза апай, қош келдіңіз. Біздің жаңағыдай тұрақты қонақтарымыздың бірі деп айтсақ болады. Келесі қонағымыз Жетісу келіндер орталығының мүшесі Ардақ Ерболқызы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді жалпы баланы қырқынан шығару туралы не білеміз? Қазіргі кезде осы салт-дәстүр жаңағыдай өзінің деңгейінде сақталып жүр ме? Жоқ әлде жаңағыдай өзгеріске ұшырап жатыр ма? Роза апай, өзіңіз бастасаңыз. Баланы қырқынан шығару салт-дәстүріміз енді көп өзгеріске енген жоқ деп ойлаймын. Ата салт-дәстүрімізбен келе жатыр. Баланы енді қырқына шейін баланың еті бекіп сүйегі қатаяды дейді ғой. Қырқынан кейін жаңағы адам болды дейді оны. Суға түсіріп, қырқынан шығарған уақытта баланы қырық қасық суға түсіреді. Міндетті ғой, е? Міндетті. Ол содан кейін әрбір адамның тілегі болады. Сол тілек қабыл болсын деп, ата салт-дәстүрімізде жаңағы әрбір адам бір қасық суға өзін тілегін айтып отырып, құйып отырған. Сол суға баланы суға түсіреді. Ол судың температурасы 20 градустан кем болмау керек. Ол қырқынан шығарғанда әйел адамдар ғана түсірген суға түсіруі. Бірақ қырқынан шығарғанға әйелде еркекте қонаққа келе береді. Қазір енді сөзіңізге байланысты Роза апай айтайыншы, жалпы қазіргі кезде қырқынан шығаруға тек қана жаңағы әйел адамдарды ғана шақырады, ер адамдар жаңағы бұл жерге қонаққа бармайды. Одан кейін шашын да тырнағын да жаңағы әйел адамдар өзара жаңағы келісіп, жасы үлкенге, жол үлкенге деген сияқтыларды беріп жатады. Енді жалпы бірақ жаңағы неде бір сұхбаттарды оқып едім, жалпы ер адам баланың сәбидің жаңағы шашын алу керек дегенді. Енді сәбидің шашын әйел адам алсын, ер адам алсын, үлкен адам көрген білген кісі ырымдап алғызады оның бәрін. Әйел болсын, ер болсын. Менімше сол дұрыс сияқты. Әйел демей, ер демей. Тырнағында. Мысалы әйел адам, мысалы жазушы адам болса, сіз сияқты міне жазушы болсын, сіз алыңыз тырнағын деп жатады, әйел ер деп бөлмейді. Ер адамға атын қойғызады, мен соны білем. Атын қойғызып жатады ер адамға. Ер адам енді баланың атын қояды. Ол енді әйел адам қоймайды оны. Роза апай, рахмет сізге. Енді бүгінгі студиямызға келіп отырған Ардақтан сұрайықшы. Ардақ, жалпы естуіңіз бар ма? Ер адамға шашын алғызу керек деп жатады, тырнағын ер азаматтар алу керек деп жатады. Бұл қаншалықты рас дүние? Енді қазақта айтады ғой, ең бір отбасына бала дүниеге келген кезде үлкен той жасайды, мысалға әрбір отбасына бір қуаныш алып келетін сәби ол кезде қырқынан шығарған кезде дүрілдетіп үйтіп көп адамдарды шақырмаған. Себебі 40 күн ол ана ішінде, сәби ішінде өте қауіпті кезең болып саналады. Неге десеңіз, өйткені баланың еті әлі сүйегіне бекімейді, иммундық жүйесі қалыптаспайды, бала әрін дыбыстыққа мән бермейді, көзі бұлдырап қабыршықтанып тұрады. Осының барлығы 40 күннен кейін балада қалыптасады. Оның еті сүйегіне бітеді, әрбір дыбысқа мән береді, көзіндегі ана айтады қабыршығы ашылып, әр түстерді жылтыраған заттарға уже елеңдеп қарай бастайды. Осы кезеңді 40 күннен кейін осының бәрі қалыптасқаннан кейін қазақ ата-бабамыздан келе білген осының жағдайды, сондықтан баланы 40-нан
міндетті түрде шығарып отырған. Енді мынадай сұрақ қойыңызшы сіздерге. Жалпы неге 30 күн емес, неге 40 күн? Демек, бала 40 күнде бірақ қалыптасады ғой, е? Енді қазақта жаңа 40 сан ерекше жаңағыдай құрмет тұтады, е? Қастерлі деп санайды жалпы. Енді иә, киелі деп те санап жатады. Мысалы, қайтыс болған адамның 40-ын беріп жатады, е? Сол кезде ол кісінің де жаңағы сүйегінен еті ажыраған уақыт. Иә, 40 күнде ажырайды деп жатады, е? Демек 30 күн емес, бала жаңағы 40 күн дамиды. Иә, дамиды. Былай бізде 40 күннің ішінде жаңағы еті бекіп, сүйегі қатаяды дейді. Содан кейін тек қана бала емес, анаға да бұл қатысты. Ана да өзін күту керек. Ананың да денесі босайды. Шілдетер деген болады анадан. Шілдетер шықпаса, ана одан ауырады. Ана мен балаға бірдей. Дүниеге бала келу де оңай емес қой. Ана да күтіну керек. Оның да еті босайды, денесі босайды. Ол да беку керек деген сияқты. Рахмет, Роза ханым. Айта беріңіз. Баланы, мысалға, дүниеге ұл бала келсін, қыз бала келсін, ұл баланы 40 күнге жеткізбей 40-нан шығарады екен. Ал қыз баланы 40 күннен асырып, 41-42 күндері ұл баланы 38-39 күндері 40-нан шығарады екен. Неге десеңіз, ұл баланы 40-нан азғып шығаруы, еткен кейін болашақта әйел алып жатса, қалмазы малды асырасын деген ниетпен жеткізбей шығарады екен. Ырымдап, жеткізбей шығарады екен. Ал қыз баланың қалың малы көп болсын деп, 40-40-нан 40 күннен асырып шығаратын осындай салт сақталған бізде. Иә, айтып отырмыз ғой, жалпы біз бүгінгі айтып отырған дүниенің барлығын теледидар жаңағы көрерменнің барлығы біліп отырған шығар, иә. Енді сөзімізге тұздық болар бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғайтын боламыз. Сәбиді 40-нан шығару ертеден келе жатқан дәстүр. Халқымыз жаңа туған нәрестені 40 күнге дейін сыртқа шығармай, бөтен көзден сақтандырған. Бала мазасызданып жылағанда, дұрыс ұйықтамағанда, бала 40-ын күтіп жүр деген. 40-ынан шықпаған баланы көруге үлкендер де талпынбаған. Мұндай кезде сәбидің көзі де бір түрлі тұманданып, қайда қарап тұрғаны белгісіз болады. Бұл уақыттарда әлі жердің баласы болып есептелмейді. Баланы 40-ына шығарған кезде екі көзі жылтырап, жан-жағына көз тоқтатып қарай бастайды. Білегін ұстағанда ет пен сүйегінің бірге бастағаны байқалады. Демек, сәбиді 40-ынан шығару ет пен сүйектің біріккеніне жасалатын құрмет. 40 күннен аман өткен нәрестені қарақұлақтанды деп қуанып, 40-ынан шығару рәсімін жасайды. Қалыптасқан ғұрып бойынша шомылдыратын ыдыстың түбіне күміс әшекей, қойдың құмалағы мен 40 қасық таза су құяды. Қазақ ұғымында күміс адалдықтың белгісі есептеледі. Ал 40 құмалақ нәресте малды болсын деп салынады. Баланы шомылдырған соң қарын шашын алады. Оны ақ шүберекке тұмарша етіп түйіп, бесікке қадап қойған. Ал сүт тырнағын адам баспайтын жерге немесе ұрпағы көп болсын деп жеміс ағашының түбіне көмген. Мұндай салт жасалған сәби адам қатарына қосылды, қауіпті кезеңнен өтті деп ел ішіне шыға бастаған. Қазақ дәстүріндегі 40-ынан шығару рәсімінің ерекшелігі осындай болса керек. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып баланы 40-нан шығару деп аталады. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 40-17-57. Енді сюжеттен көріп отырмыз ғой, иә, жалпы сүт тырнағын, қарын шашын деп жатырмыз, иә. Міндетті түрде жаңағы тырнағын көміп қою керек, ал жаңағыдай шашын жаңағы бесігіне сақтап қою керек деп жатады. Бүгінгі таңда осы дәстүр қаншалықты сақталған? Жаңағы кейбір жаңағы адамдар білмей жатады, иә. Не істеу керек алғашқы тырнағын, иә? Тек қана неге алғашқы тырнағын? Одан кейін де біз жаңағы 10 күн өткеннен кейін, 20 күн өткеннен кейін біз аламыз, иә, оның тырнағын. Одан кейін оны не істеу керек, сол жайында айтып өтсеңіз. Жоқ, енді бірінші тырнағы адам болып шыққандағы ең бірінші тырнағы ғой. Сондықтан да оны ырымдап, жаңағы балалы шағалы болсын деп жемістің түбіне көмет деп жатыр. Дұрыс айтады, жемістің түбіне көмет бала. Одан кейінгі тырнағы ол енді есептелмейді ғой. Күнделікті тырнақ аласың. Оны енді босағаға көміп жатады тырнақты негізінде. Босағаға көмеді. Шаш. Жаңағы шашты алу домалақтап оны сақтап қояды. Әлгінгі шейін енді бұл салт дәстүр 40-ынан шығару деген ешқандай өзгерісте болған жоқ. Бұл қалыпта көрген жоқ.
салт-дәстүр сақталған. Бірақ енді бір кішкене өзгерістері бар шығар. Кәдімгі күні, бұрынғы күні жаңа айтып атыр, құмалақты пенен күмісті етіп, салып атыр еді, күміс енді вирустық аурулардан сақтайды. Енді неге құмалаққа түсірген? Е? Бұрынғы кезде жей бай болсын деп, бай болсын деп түсірген, малды болсын деп түсірген. Сондықтан да құмалаққа түсірген. Бұрын енді ата-бабамыз мал баққан ғой, енді байлығы сол болғаннан кейін солай болған шығар. Қазіргі күнде ақшаға түсіріп жатады. Аха, жастардан бірінші сұрап көрекші, Роза ханым. Жалпы ақшаға түсіру дегенге қалай қарайсыз? Енді менің екі қызым бар. Біріншісінде мен кереметтей білмедім барлығын. Енем маған көмектесті, іш арасына мүлде араласпадым. Енем барлығын жасады. Ол кезде де енемде тиын 50 теңгелік, жаңағы 20 теңгелік ақ тиындар, күміс түстес. Соларды негізі металл ақша деген өте лас нәрсе, кір нәрсе дейді ғой, ақшаның жүрмейтін жері жоқ демекші. Ол кісі жаңағы 40 ожау суға жаңағы тиынды салмады. Оны суға салмай, жаңа ар тілек айтқан адамдар мысалы тілек айтып, иә, соған былай ырым ретінде таратып бергені бар. Бірақ та суға салуға мүлде болмайды деп естіп жатырмыз. Суға не салдыңыздар? Біз суға сол күмісті салдық. Міндетті түрде 40-нан шығанда күміс салады. Күміс деген жаңағы су таза болмаған жағдайда, не болмаса қандай да бір улы нәрсе болса, күміс бірден қарайып кетеді екен. Иә, қарайып кетеді екен. Соны тексеріп білу үшін баланың ешқай жер ауырмасын деген ниетпен күміс салдық. Содан кейін жаңа өздеріңіз айтпақшы 40 құмалаққа түсірдік. Одан кейін сүтпен, ожаумен желкесінен бастап сүт құйды. Көңілі сүттей таза, аппақ, нәзік қыз болсын деп сөйтіп ырымдап сүт құйғаны бар. Екіншісінде енді енем келді, бірақ та екіншісін іс-шарасын барлығын өзім қолыма алып, өзім ұйымдастырған болатын. Қазір білсеңіздер, қазір 40-нан шығару әр отбасына бала дүние келе өте үлкен қуаныш болғандықтан, әртүрлі қазір түрлі есімдермен жазылған шоколадтар, 40-нан шығарған әдемі ыдыстар сөйтіп ұйымдастырып жасадым. Жалпы бұл дұрыс па? Енді мен заман талабына сай деп ойлаймын. Иә, мен дұрыс не бұрыс деп айта алмаймын, бірақ та әркімнің жағдайына қарай енді жасаса жасауға болады. Естелік ретінде. Естелік ретінде енді қазақ деген баладан ештеңесін аямаған ғой, барлығын балама балама деп баласына келгенде бәрін шашып жіберген. Сондықтан бізде шамамыз келгенше тырысып, сөйтіп әдемілеп, жаңа баннер жасатып, жаңа сондай шоколадтар жасатып, әдемі ожау есімдерімен жазылған ожау. Керемет қылып өткіздік дейсіздер ғой. Енді Роза ханым, айтыңызшы, жалпы сүт құйдық деп жатыр, иә? Жалпы бұндайды мен бірінші рет естуім. Енді дені таза, ақ ниетті, ақ болсын деп құйған шығар ақ болғаннан кейін. Ода тұрған ештеңе жоқ. Жоқ, оны да мен бірінші рет естіп тұрмын. Бұл ол дәм ғой енді. Дәм ғой, ол деген ас ғой. Білмеймін енді оны. Оншалық дейінді қарсымын, пәленмін деп айта алмаймын. Әркімнің өз ойы ғой. Жаңа заманға, талапқа қарай шығар мүмкін. Ақ құю деп. Сіз бірінші рет естіп тұрмын. Бірінші рет естіп тұрмын оны. Расымен де қымбатты көрермендер, 40-нан, баланы 40-нан шығару жайында сіздер не білесіздер? Бізге хабарласыңыздар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз баланы 40-нан шығару деп аталады. Сіз де өзіңіздің біз білмейтін бір жаңағыдай құпияларыңызбен бөлісе кетіңіздер дегіміз келеді. Енді жалпы бала демекші, енді ананың да күтімі жаңағыдай өте жаңағы қажет дүние, иә, расымен де. Осы ананың күтіміне келсе, қазіргі кезде енді көп жаңағы қыз келіншектерден естіп жатамыз. Баяғы кезде енелеріміз айтып отырады жаңағыдай, біз ауылда, иә, жаңағы осы ешқандай күтінбедік те жаңағыдай деп жатады. Қанша бала тапсақ та осындайды білмедік деп жатады. Енді қазіргі кезде енді білмеймін, басқаша болып кетті ме, әлде қалай? Сіз келініңізге өзіңіз күтім жасайсыз ба, жаңағы айтады, иә, сорпа ішу керек, шілдетерін шығару керек, қалжасын жеу керек деп жатады, иә. Әрине, қалжасын жеп, шілдетер ол міндетті түрде шығу керек. Шілдетер бойынан шықпаса, оның жаңағы аурудың бар екені, суық десе де бір аурудың бар екені байқалады ол. Қандай күнде де шілдетер шығу керек. Содан кейін денсаулыққа әйел адамның көп көңіл бөлу керек деп айтады ғой, бұрынғы кезде дейді. Бұрынғы кезде белімізді байлаған біз. Бала туғаннан кейін белді байлаған.
мына белге салмақ түседі ғой толғатқанда. Сондықтан туып болғаннан кейін белді, беліңді бу дейді, белді буатымыз сол кезде. Енді білмеймін, енді сүйтіп кететінбіз, бүйтіп кететінбіз деп айта алмаймын. Біраз күн неге күтінбеске күтінесің, ол кезде де күтінген бәрі де. Бірақ енді сол қырқынан шыққаннан кейін жаңағы шаруаңды жасап жүре бересің. Шілдетер қалжа жеп, шілдетер шығу ол міндетті түрде болған. Сон қазіргі кезде мына қырқынан шығарған осы мен жақында бір жерге бардым. Өзінің семьясында, баласын қырқынан шығарып жаңағы. Жақын өзінің сіңілісін, жаңағы нағашыларын сүйтіп шақырып, сонымен ғана тырнағын шашын, өзінің әкесі бар, шешесі бар деген сияқты тырнағын шашын алып, тек қана ырымын береді елдерге, ырымын. Жаңағы тиынды салып, 100 теңгелікті салып, табаққа суын құйып, 40 қасық суын құйып, екінші табақта кеп жаңағы сіз ниетіңізді, тілегіңізді айтыңыз деп, бір қасықты алып, жаңағы тілегімізді айтып құйып, ішіндегі тиынын алып, сүйтіп, жағалатып елдің бәрін тілегін алып шықты. Сондай да бар енді, әргім әр қалай жасайды. Бірақ енді салт дәстүріміз қырқынан шығару деген ешқашанда өлмеген де өшпеген. Өзгермеген дейсіз ғой. Өшпеген, иә. Ардақ, енді сізден сұрайын. Айта кетейін, енді мен медицина жағынан айтайын. Медицина жағынан мысалға әйел мен бала туғанда әйелге де жаңағы 40 күн жаңағы ап не дейді ғой? Қатерлі болып саналады. Неге десеңіз, әйел құрсақ көтергенде оның жатырда бала пайда болғаннан кейін әр мүше, дене мүшесі кішірейіп жаңағы жатырға орын береді екен. 40 күн әйелдің күтінуі осы жаңағы жиырылған мүшелер қалыптасып ақырындап орнына келгенше. Орнына келеткен. Әйел сол 40 күннің ішінде даже баласынан ауыр затты көтеруге болмайды. Неге десеңіз, жаңағы іштегі қалпына келіп атқан мүшелер төмен түсіп кетуі мүмкін. Одан кейін жаңағы сорпалану керек деп атыр, шілдетер шығу керек деп атыр. Ол дұрыс. Егер де өзің ауру болсаң, сәбиіңе кім қарайды? Әрине, өзің күтінесің, шілдетерің шығарасың. Шілдетері шықпаған әйелдерді білемін, естігенмін. Қалай талай қалтырап, шер шықпағаннан ауырып, төсек тартып қалып жатқан, бұл өте маңызды кезең. Сондықтан әрбір қыз келіншек өзін күтсін. Айтады ғой, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік, күтініп жүрейік, денсаулығымызды ең бастысы күтейік деп айтқым келеді жас аналарға. Иә, енді жалпы жаңа біраз тоқталып өткен болатынбыз. Енді ең алғашқы шашын тырнағын кім алу керек дегенді сізден сұрағым келіп отыр. Енді бізде әйелдер қауымы ғана жиналды қырқынан шығарған кезде. Мысалға тырнағы әдемі қыз келіншекке не болмаса көрген білгені жақ жаңағы көп әйелге ырымдап тырнағын алдырады. Жаңағы шаш, мысалға кейбір кісілер шаш ұзын, қалың, бұрымды келіншектерге ырымдап шашын алдырып атырады. Сіз сияқты осылай бұрымды болсын деп. Менде енді қызымда тырнағын кіндік шешесі алды, шашын папасы алды. Жаңағы кіндік әкесі алды. Мен ойлаймын, тек қана әйел адамдарға арналған іс-шара деп ойламаймын. Оған енді еркектің де салған үлесі бар ғой, оның атасы бар. Неге оны шақырмаймыз? Неге оны шақырмасқа? Әкесі бар, атасы бар, кіндік әкесі бар, жаңағы бөлелері бар, туған. Мүмкін оның ағасы бар шығар, қарындасы дүниеге келіп атса. Сондықтан бөліп жаруға тұрмайды. Ол ортақ әйел. Көрермендердің жаңағы назарына осыны жақсылап айта кетейік, қымбатты көрермендер. Баланы қырқынан шығару дегенде жай ғана қыз келіншектермен өткізетін жаңағы салт дәстүріміз емес, жаңағы ер азаматтарды да қосу керек бұл деп айтқым келіп отыр көрермендерге. Иә. Папасы ренжиді ғой. Қоспасақ. Иә, расымен де бүгінде жаңағы бір танысымның баласы қырқынан шығып жатыр, бірақ ол жерге ер азаматтарды шақырмады. Тек қана қыз келіншектер, жаңағы апалар, әжелер деген сияқты. Иә, қызықтау, тойлау деген ол бірге болу керек. Бала да жүру керек, ер адам да жүру керек, әйел адам да жүру керек. Тек қана жаңағы суға түсіріп бүйткенде енді бір бөлмеде жеке әйел адамдар үш әйелді сайлап қоятын екен бұрындары. Иә, енді жаңағы той тойлаған қызықтағанда бәрі болу керек қой, бала да шапқылап жүру керек, ер адам да жүру керек. Роза апа, енді мына дүниеге келейікші, жалпы ит көйлек деп жатады. Иә, алғаш
сәби дүниеге келген кезде ит көйлегін кіндік шешесі жаңағы сыйға тарту керек деп жатады. Оны жаңағы бала бір ай киеді, иә, қырқынан шығарда оны жаңағы біреуге сыйға тартып жатады. Не болмаса жаңағы хабар барысында айтып кеткен болатын сізге, иә, иттің жаңағы мойнына байлап, оның ішіне тәтті жаңағы конфеттерін, иә, құрт майын салып жатады деп жатады. Осы ырым туралы айтып кетсеңіз. Енді мен иттің мойнына байлаған дегенді жаңағы оқыдым, бірақ та сондай нәрсені көрмеппін. Бүйтіп жатады ғой, енді кеш жақын баланың киімін далаға қалдыруға болмайды, ит иіскеуге болмайды деп жатады. Соған қарағанда мен ит көйлекті баланың мойнына байлап жібереді, иттің мойнына байлап жібереді дегенге соған таңғалып отырмын. Ит көйлекті енді ол май сіңген дейді ғой, баланың енді майлайсың, баланы енді май сіңген дейді. Сондықтан баланың ит көйлегін немесе сақтап қояды, немесе бір ырымдап біреу алады оны. Бала көтермей жүрген біреу алуы мүмкін, немесе жаңағы осында ұл туа алмай жүрген ұлдың ит көйлегін алуы мүмкін, қыз туа алмай жүрген қыздың ит көйлегін ырымдап алып жатады енді. Бірақ енді иттің мойнына байлайды дегенді оған келіспеймін. Өйткені ит баланың киімін иіскемесін деп жатады. Жоқ, оны мысалы ит иіскемейді ғой, иттің мойнына байлайды, одан кейін сол ауылдың балалары қуып жүріп иттен жаңағы көйлекті шешіп алып, тәтті дәмдерін бөліп өздері жаңағы. Тәтті дәмдерді былайда беруге болады, ал енді ол ырымдап алған кісі тағы балаға кигізеді ғой. Көрдіңіз бе? Бұл жерде гигиена дейсіз ғой. Жаңағы ырымдап алған кісі тағы да балаға кигізеді, сондықтан солай шығар деп ойлаймын енді. Сіздің естіңіз бар ма бұл жайында? Иә, ит көйлек деп неге айтады? Ит көйлек ол бала дүниеге келгенде денесі өте нәзік болады ғой. Жаңағы оның тігісі болмайды екен. Тігісі сыртына қарап, сыртына қарап тұрады, өте жұмсақ. Сосын кейін жаңағы түймелері болмайды, бүйтіп ет қоятындай балаға ешқай жері батып, ыңғайсыздық тудырмайтындай көйлекті ит көйлек деп айтады. Жаңа апамның, Роза апамның айтқанына келісемін. Оны, иә, ит көйлекті ырымдап, жаңағы құрсақ көтере алмай жүрген бір балаға зар болып жүрген қыз келіншектерге береді екен. Енді апам айтқаны, бұрынғы замандағы жаңа бізде қазір ондай жоқ. Айтыңызшы, неге ит көйлек деп атаған? Мысалы, басқа да бір ат. Мен ойлаймын, ит көйлек деп неге атаған деп жаңағы балаға оның несі жаңағы тимеуі болмағандықтан, бүйтіп жаба салғандықтан солай атаған шығар енді. Көйлек деп те қолдан тігеді екен бірінші кигізгенде. Оны тіптен енді бүйтіп піше салады дағы, екі жағын тіге салады, сонда мына жерінен бүйтіп кигізе салады. Ол бір қолдары да жабық болу керек, бала өз өзін тырнап алмас үшін. Тігісі жаңағыдай сыртында қалады, сондықтан да денесінде батпас үшін. Одан кейін ит көйлектен арылғаннан кейін балаға кіндік шешесі қырқынан шыққаннан кейін жаңадан кигізеді екен бәрін. Ырымдап жаңағы әкеп жаңадан, енді адам болды ғой қырқынан шығып. Ондай жаңағы ырым тыйымдарды білмейтіндер де, білмейтін адамдар да бар қазіргі кезде, иә. Солындай кісілер бізді көріп отқан болар деген ойдамыз. Енді жалпы айттыңыздаршы, баланың пісуіне, шынығуына судың жаңағы тұздың пайдасы өте зор деп жатады, иә. Бірақ бұрынғы кезде ата бабаларымыз баланы қойдың майымен сылаған деп айтып жатады, иә. Қазіргі кезде медицина оны жоққа шығарды, иә, болмайды. Жаңағы май баланың терісін бітеп тастайды деген сияқты дүниелер айтылып жатыр. Осы маймен сылау туралы айтайықшы. Көбісі білмейді. Мысалы, мен де өзім мысалы маймен сылау дұрыс па, дұрыс емес па, жаңағы ата әжелерімізді тыңдасақ дұрыс, медицинаға нетсек дұрыс емес деген сияқты айтып жатады. Қайсыларына? Иә, енді жаңағыдай суға түсіріп, тұзға, бір күн тұзға түсіресің, бір күн екінші күні сабынға түсіресің, сосын шөпке түсіресің. Тұзға түсірген денесі пісет баланың, терісі піседі, ертеңгі күні бір жер тілініп кетсе тез жазылып кететіндей болады. Сабынға түсіру тазалау, инфекцияны мынау жұқпас үшін ол тазалануға. Шөпке түсіру ертеңгі күні аллергия болмау керек қой, баланың денесі қалыптасу керек осының бәріне. Сондықтан жаңағы үш түрлі затқа түсіріп, қырқынан шыққанша түсіріп жатады баланы. Ал енді маймен сылау. Иә, маймен сылау. Соны ұмытып отырмын ғой. Маймен сылау дегеніміз енді құйрық маймен ата бабамыз бұрыннан сылап келе жатыр ғой. Енді ол құйрық май болмайды дегенге болмайды, жай май. Мен өзім құйрық маймен сылағанды дұрыс деп айтамын.
Өйткен ол суықталады ғой. Құйрық май деген суықталады. Денесінен, ана денесін бекітет дейді. Бекіткенде сен суға түсіресің ғой. Суға түсіресің. Роза апай, енді сөзіңізді бөлейін. Дәл қазір жарнамаға үзілейік. Одан кейін қымбатты көрермендер баланы қойдың майымен сұлауға бола ма, болмай ма, біз айтатын боламыз. Дәл қазір жарнама. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы баланы 40-нан шығару деп аталады. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтіп отырмыз. Өздеріңіздің білетін дүниелеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Байланыс нөміріміз 40-17-57, қала коды 877-82 екенін естеріңізге саламыз. Роза апай, жалғастыра беріңіз сөзіңізді. Жалпы енді қойдың майымен дұрыс деп отырсыз, иә? Қазіргі таңда енді жаңағы қойдың майы емес, сұйық маймен баланы сылап жазады. Иә. Қаншалықты дұрыс, бұрыстығын айта өтсеңіз. Мен өзім ойлаймын, біз өзіміз сонымен өскенбіз қойдың құйрық майыменен. Оның ешқандай зияны жоқ, пайдасы болмаса. Сол ол айтады, теріні бітейді дейді. Бұрыннан қайда, қазір медицина деп бәрін теріске шығарып жатыр. Мен жақында естідім, даже бесікке бөлеген дұрыс емес баланы деп шығарыпты. Сонда ол қазақ білгеннен жасайтын нәрсені. Дені таза, көзі қара болу үшін, жаңағы айтады ғой, қазір мына памперсің, зиян. Одан да бесікте жатқан 100 есе артық емес пе? Қойдың майыменен сылайсың, терісі бітеледі деп айтады, оны сен күнде суға түсіріп отырсың ғой, күнде жуындырып отырсың. Неге бітеледі оның терісі? Бітелмейді. Ең құрғанда 40-нан шыққанша қойдың майымен сылап, қойдың майы суықты шығарады деп қалдыңыз, иә? Иә. Қойдың майынан ауырмайды. Өзіміз бала күнімізде бір ішімізден жел ұстап қаса, шешеміз қойдың майын жылтып жіберіп, жаңағы жерге жағып сөйткенде, соны ойнап кететіміз жаңағын, ұмытыпшы. Енді, сонда жазылып кететін. Роза апай, жаңағы дәрігерлер көріп отырып, сізді жаңағы мына кісі дұрыс айтпай отыр деп, жаңағы сізбен келіспей отырған шығар. Медицина не дейді? Ардақтан сұрайық. Жаңа айтып жатсыздар ғой, 40 күн суға түсіру керек. Бала 40-нан шыққанша баланы күнделікті суға түсіреміз. Мысалға, көп елдер бала 40-нан шықпай жатып, құтықтап та бармайды. Неге десеңіз, баланың иммундық жүйесі әлі қалыптаспаған болады. Әлсіз болады. Оған құтықтап барған адам ол вирус апару мүмкін, не болмаса бактерия апару мүмкін. Соны бала тез өзіне қабылдап алады. Сондықтан халқымыз, қазақ халқы сол үшін 40 күнді тосқан ғой, баланы ешкімге көрсетпей, 40 күн баланы күнделікті суға түсіріп отқан. Бір күн тұзға неге түсірген? Баланың қолтығының асты, шаттары жаңағы пісіп кетеді ғой, солары болмас үшін, сондай тері ауруларына шалдықпас үшін күнде тұзды суға түсіріп отқан. Одан череда дейді ғой, әртүрлі аллергия, мысалы бала тәтті жесең де бала қызарып бөртіп шығып кетеді. Соның барлығын алдына алу үшін
күнде 40 күн бойы суға түсірген. Суға күнде түскен бала тез шынығады, шымыр болады, тез жинақталады. Шырап, енді балаға ғана емес, өмірде де суға мысалы, түскен пайдалы деп атады. Тұзды суға түскен үлкен кісілерін өзіне суығын алады деп атады. Су іздеп елдер осы. Арда ханым, сіздің сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мен Жаркен қаласынан хабарласып тұр едім, есімі Маржан болады. Бүгінгі тақырыпқа байланысты өзімнің бір сұрағым бар еді, соны қойсам деп едім. Аха, мархабат, тыңдап отырмыз сізді. Аха, мен жас туған ана едім. Әлі бірінші балам болғаннан кейін әлі ештеңені дұрыс біле бермеймін. Баламды әлі 40-нан да шыққан жоқ, бірақ жуындырған кезде үнемі жуындырып болған үстін мысалы майлап созып массаж жасаған кезде үнемі арқасынан тікендер шығып жатады. Ол тіккен не үшін шығады, қалай кетіруге болады, маған кеңес бере аласыздар ма? Үйдегі үлкендерден сұрап көрдіңіз бе? Жоқ, мен ата-енеммен тұрмаймыз, бөлек тұрамыз, сондықтан ол кісілер ауылда болғаннан кейін маған ешқандай көмек көрсете алмайды. Рахмет хабарласқаныңызға. Оны енді бәр адамда болмайды, арқасында тікен болады баланың. Суға түсіріп болғаннан кейін жаңағы майлаған уақытта қолды батырмай. Қолды батырмай ақырын бүйтіп ұқалап отырса, тікенің өзі-өзі шыға береді ол. Соны енді күн сайын жасау керек, күн сайын. Ол болады, менің балаларымда болады, өзім сөйтіп шығарамын. Роза апай, енді көп жағдайда жаңағы тікеннің болуын әйел адам жаңағы аяғы ауыр кезінде жаңағы шемішке дейміз ғой, соны шаққаннан болады деп жатады. Бұл рас па енді? Солай деп ойлаймын. Тек ойлайсыз, енді Ардақ сізден сұрайық. Медицинада бұл дәлелденген, бұл әйел адамның ішкен жегені балаға ешқандай тікеннің пайда болуына әсер етпейді. Бізде айтып атады, кол ашпе, шемішке шақпа, баланың денесі қапқара тікен болып кетеді дегенде. Онда тікен қайдан пайда болады? Жоқ, ол әр бір балада болады екен. Баланың 40-нан шыққан дейін біз майлаймыз, сылаймыз, жаңағы піскен сұйық май бар ғой, өсімдік майы, сонымен шығаратынмын мен өзім. Балам 40-нан шыққанға дейін ғана алып атады кейбір кісілер. Бала 40-нан шыққаннан кейін де бұл қара тікен шыға береді. Енді Ардақ, айтыңызшы, жалпы кейбір кісілер бүйтіп айтып жатады. Ол жаңағы өзінің теріде өскен жаңағы талшықтар, қылшықтар, жүн деп айтып жатады. Сондай мекен әлде. Енді көбісі біле бермейді, бұл кейбір тікен деп айтып жатады, жоқ, бұл тікен емес деген сияқты пікірлер айтылып жатады. Бұл расымен тікен ба? Енді өзіңіз медицина саласының қызметкері болғандықтан. Мен енді өзім алғанда, енді қолмен шығар баласында ақырындап оны біртінде баласын. Енді ұстаған кезде кәдімгідей батады, тікен дегенге келеді. Енді қап-қара өзі тура тікеннен алмайды, сондықтан қара тікен деп айтады баланы. Оны алу да оңай емес, жаңағыдай қиын. Енді жалпы айтыңызшы, қалай алу керек? Кейбір кісілер айтады, алмау керек өзі жаңағыдай. Оны алған дұрыс, неге десеңіз, ол тікен шығарып алған дұрыс. Ол егер шығармаса, ол балаға батады. Бала шалқақтап жылайды, шырылдап жылайды. Баланың түні ұйқысы тыныш болсын десе, оны бір күнде оны қызартып, баланы қинап алып тастауға болмайды. Күнде-күнде ақырындап шетінен сипалап отырып, жаңа өзіңіздің екі қызыңыз да осындай болды. Иә, массаж жасап алдым, бірақ елдерден естігенім бар, көбі балам шырылдайды, жылайды деп, мен де енді оған жеткізген жоқпын. Жас аналарға құлақтарына алтын сырға, балаларыңыз 40-нан шыққаннан кейін жаңағы өсімдік майын кішкене ғана темір ыдысқа қыздырып алып, сонымен жуындырып болғаннан кейін ақырындап тікенін шығарып алып, барып массаж жасап, балаңызға жағатынын жағып, киіндіргеніңіз дұрыс. Оны бір күнде алып тастамаңыз. Бірақ жаңағыдай қолды батырмау керек. Батырмау. Ақырындап қолды батырмай, қолдың өзінің салмағымен ғана сипалап отырса, өзі шыға береді ақырына. Иә, жаңа туған жас аналарға жаңағыдай бізді естіп, алтын сырға құлақтарына расымен де, оны расымен жөндеп, мүмкін оны дәрігерге айту керек шығар. Дәрігерге айтса, дәрігер осы кеңесті береді, басқа оның емі жоқ, ол ауру емес. Осындай әр балада болатын табиғи құбылыс бұл. Әр балада дегенге Ардақсызбен келісмеймін. Бұл, мен жаңа айтамыз қой, шемішке дегенге еді салдым мен мысалы. Бұл тұқым қуалайды деп ойлайым.
ол елдің бәрінде болмайды. Сонда қалай тұқым болайды, Роза айтыңыз? Біреулерде болмайды бұл. Болмайды. Біреулерде, енді мысалы, менің өзімнің баламда болды ғой, оның балаларының бәрінде бар. Немерелеріңізде бар? Немерелерімде, солай болды. Бәрінде болды. Өзіңіз жақында ғана жаңағы немереңіз дүниеге келді. Немерелі болып отырмын. Иә. Өзіңіз суға түсіріп келдіңіз, иә? Етікенін алдым арқасын. Алдыңыз ба? Тура бір жерде тура көп болып тұрды өстіп. Мен бәр бала, бәр немеремнен де тікен алдым. Сонда құдағиым айтады, құдағиым енді сол павлодардікі ана арғын. Наймандарда болмаса білмеймін, біздің арғындарда тікен жоқ. Енді Роза апай, күлет, сонда ол кісілер көрмеген, көрдіңіз бе? Дәрігерлер алуға рұқсат бермейді, алмаңыздар деп жатады. Ардақ, өзіңіз енді батады. Медицина саласының қызметкерісіз. Екі қазір қызымды тәрбиелеп өсірдіп отырмын ғой. Мен кішкентайым әлі 10 айлық менің. Содан мен көрдім өз көзімен осылай шырылдап жылап атқан балаларды барып арқасына тікенін алғанда жаңағы 4-5 сағат оянбай ұйықтап жатқан балаларды көрдім. Жаңағы жас босанған жас қыздарға айтарым, тікен деген баланың арқасында ғана болмайды екен. Иықта да, жамбас алдыңғы бетінде, алдыңғы бетінде, жаңа балтырда да барлық жерде тікен болады екен. Әр жерді оқалап, жаңағы ақырындап, жаңағы апамды айтқанша. Медицинада маған, бізге мысалға келеді ғой медбике. Күнделікті келіп отырады. Патронажға 40 күн бойы келіп отырады. Сол кезде жаңағы мазалайтын нәрселерін айтасың, жаңағы кіндігі мысалға баланың түскенге дейін қалай қарау керек, жаңағы бала жыласа, түнімен жыламады, мазасызданды деп. Бірақ тікен туралы ол кісілер мүлде айтпайды. Жаңағы сол, жаңағы кіндік ең бірінші, маңыздысы ол кісілер кіндікке қарайды, күнде келіп. Ал тікен туралы ондай айтқан жоқ, жаңа баланың ішінен жел ұстайды ғой, ол туралы да кеңес береді медбикелер. Енді мен өздеріңізге айта кетейін, менің кішкентай жаңағы ұлымда тікен болмады. Жаңағыдай енді көрдік қой, бала кезімізде көріп өстік, жаңағы апаларымыз майды жағып алып жатқан, иә, солай өзімде жасап көрдім ұлыма, бірақ ондай тікен дегенді енді көрмедім өз баламда. Ол жақсы ғой, жоқ болғаны жақсы. Енді айтыңыздаршы, жалпы анау кіндікте грыжа деп жатады, иә? Кіндікте грыжа байланбағандықтан бола ма, кесілмегендіктен? Грыжа енді ол оның негізі салдары кіндікті дұрыс кеспегеннен деп айтып атады. Дұрыс кеспегеннен, сосын кейін ол бірінші дұрыс кеспегеннен, дұрыс кесілмеген кіндік жаңағы бала қатты жыласа, томпиып шығып кетеді дұрыс кеспегеннен. Сол үшін баланы қатты жылатпай, енді көп жылдар бойы еңбек еткен кісілер дұрыс кеспеді дегенге келмейді. Енді мен естуім бар, грыжа болыпты деп, жаңағы тиынмен басып жатады, әртүрлі емшілерге апарып жатады. Менде ондай болған жоқ енді. Құдай сақтасын, болмай құта қойсын ешкімнің баласына. Бірақ та бұл кіндіктің дұрыс кесілмегенінен деп естідім. Бірақ жаңағы үлкендерден сұрап жатсақ айтып жатады, бұл кез келген балада болады. Баланың іші ауырады, жаңағы ішектері бір орнына, өзінің орнына қалыпты жағдайына, иә, қалыптасқанша ол осындай болады деп жатады. Осымен байланысты ма? Мен ол жағын естімеппін. Енді жаңағы кіндіктің дұрыс кесілмегенін деген естігем. Енді сіздікі де дұрыс жаны бар шығар, өйткені баланың жаңағы 40 күнге дейін ішкі органдары қалпына келіп, қалыптасқанға дейін де болуы мүмкін, әбден мүмкін. Енді жалпы бала түнде ұйықтамайды, күндіз ұйықтайды, күні мен түні ауысып кетті. Жаңағыдай біреу жаңағы тауық қораға кіргізіп жатады, иә, одан кейін киімдерін теріс кигізіп қойса жаңағы орнына келеді деп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс сырым? Естіп едіңіздер? Естігенмін, баланың күні мен түні ауысты деп. Мысалға өзімде ана болып жүрмін ғой, қазір түні мен ұйықтамайсың, балаң шырылдап жылайды, ертеңгісін миың ауып өзің дем алмағаннан, ал күндіз балаң пырылдап ұйықтайды, ал күндіз бізде шаруа, үйдің шаруасы дегендей. Енді мен тауық қораға кіргізіп көрмеппін, жаңағы сіз айтпақшы, жидесін теріс кигізіп, баланы аластап, тұзбен болсын, жаңағы отпен болсын, аластап, сөйтіп жасаған ырымдарым бар. Бірақ бұл жаңағыдай орындалды дейсіз ғой, теріс кигізгеннен кейін. Орындалды, аластадым. Сіз айтыңызшы, жалпы енді неше немереңіз бар? Үшеу. Иә,
Осындай ырымдарды жасадыңыз ба немерелеріңізге? Ондай ырым жасап көрген жоқпын, бірақ та оның болуы деймін баланың мүмкін шошынған шығар бала. Шошынды немесе бір жер ауырады, ол содан жылайды деп ойлаймын. Тіпті енді сол ұйқы сауысып кетеді, әгі ырымдап атады, мен ондай ырым жасап көрген жоқпын. Ал енді күндіз ұйықтайды ғой ол. Күндіз шаршағаннан кейін ұйықтамай не жасайды? Шаршайды бала, жүгімен жылап, жылап, сосын кейін енді бір жер ауырса ол қалай ұйықтайды апа? Өзімізде бір жеріміз ауырса түн ба, күн ба қарамаймыз ғой, ұйықтамаймыз мысалы. Сүйтетін шығар деп ойлаймын мен. Бір жер ауырған бала сүйтеді деп ойлаймын мен. Менің бір танысым, немесе шошынған бала. Иә, осы хабарға жаңағы дайындалу барысында бір танысым жаңағы былай деп айтқан еді. Мен жаңағы балам түнде ұйықтамайды, түнде жаңағы күндіз ұйықтап жатады деп. Одан кейін жаңа тауық қораға кіргіздім, одан кейін киімдерін теріс кигізіп қойып едім, балам бірден жаңағы ұйқысы түзелді деп айтып жатады. Енді одан кейін бұл ырымға қалай сенбейміз? Ол шын болуы да мүмкін, енді жасаған адамдар өздері сенеді, біледі. Сен мысалға сенсең бір нәрсеге, сол нәрсе орындалады дейді ғой. Не нәрсе істесең де сеніп, шын ниетіңмен істесең, ол нәрсе орындалады. Ондай дүние балаға ешқандай кері әсерін тигізбейді деп айтады. Қырқын сақтап жылайды деп. Менің бірінші немерім жылауық болды. Түніменен кезек-кезек көтеріп шығамыз әгі баланы. Қырқынан шыққаннан кейін қойды. Ал енді мен ойлаймын, шашы қалың болды. Шашының арасының қайызғағы бар. Анау қышиды. Бала сауын айтамайды ғой. Сол бір жеріне бір нәрсе батқаннан кейін болады ғой деп ойлаймын. Қырқын сағым. Қырқынан шыққанша шашын алмайсың ғой. Анау қаптаған қайызғақ, шаш деген қалың қап-қара. Соны ойладым мен өзім сүйдеп. Мүмкін ана қайызға қышытып, мүмкін бала содан еткен шығар. Ал қалай қырқынан шаш алынып, жаңағы тырнағы алынып, енді тағы бір бірде жыламайтын болды. Роза апай, жалпы көкейдегі жаңағы бір сұрақты қойғым келіп отыр. Көбісі айтып жатады, иә, баланың шашын жиі-жиі алып тұрсақ, жаңағы қалың болады деп айтып жатады. Бұл қаншалықты рас? Не болмаса ол тұқым қуалай ма? Мысалы, сирек болса, ол сирек, қанша алсаң да сирек болып қала бере ме? Осы жайында айтсаңыздар. Мен енді медицина жағынан айта кетейін, баланың ол бала жеті атаға дейін тартады. Баланың егер шашы егер селдір болса, жаңағы аз болса, оны күніне 140-ыңыз, оны сіз көбейте алмайсыз. Тұқымында болса. Иә, тұқымында болса. Ол сіз балаға зиян келтіресіз. Баланың бас терісінің терісіне зақым келеді. Эпителийдің қайта-қайта ала бергенінен. Осыны көрермендерге жақсылап айта кетсеңіз, Ардақ ханым. Менің екі қызым бар. Екі қызымның да шашы деген мамықтай. Атамның шашы сондай болған екен. Атам жоқ енді. Атамның шашы далаға бірінші шықса, иә, сирек жұқа. Үлпілдеп тұрады. Үлпілдеп қой тұрады. Далаға шықса, жел соғып тұрса, шашы деген артқа шығып түседі. Сіз кішкентай кезінде жиі-жиі алдыңыз ба? Қалыңдасын деген сияқты қыз бала ғой деп. Үлкен қызымда, мен өтірік айтпасам, бір 7-8 рет алған шығармын. Ерте өссін деп. Содан тағы алам дейді жолдасым. Содан садикке барады, өспейді ол болды, тұқымда болады ол, алма деп әрез қойдырған болатын. Екінші қызымның шашы тура біріншінікіндей жеті атаға дейін тартады. Өйткені жолдасым да біледі, өз папасының шашы сондай екен. Демек, рахмет, Ардақ ханым, қымбатты көрермендер, демек, балаңыздың шашы қалың болсын деп жиі-жиі алуға болмайды. Хабардың аяқталуына бірер минуттар қалды, қорытындылайық. Қысқа да нұсқа. Енді осы қырқынан шығару дейміз, неше түрлі қазақтың салт дәстүрлері бар емес пе? Осыны сақтайық, осымыз өшпесін, өлмесін. Бұл енді осы салт дәстүр өшпейді деп ойлаймын. Өйткені ол енді тазалық, бұл жаңағы шашын алу, тырналығын алу дегенде тазалыққа жатады. Шомылдыру да бәрі де сол тазалыққа жатады ғой. Барлық дүниені. Барлық дүние. Медицина болмаса да қазақтың салт дәстүрі медицинадан артық деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Ардақ ханым. Мен айтқым келеді, әрбір қазақтың отбасына, қазағымызға жаңағы бала дүниеге келе берсін, үйлеріңізде балаларыңызды арт-артынан қырқынан шығара беріңіздер, демографиямызды көбейтейік деп айтқым келеді қызды келіншектерге. Иә, балаларымыз дені сау, саналы, салиқалы, үлкен ұрпақ қып тәрбиелеп шығарайық. Рахмет, Ардақ ханым, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Сіздерге өте керемет, өте жаңағы әдемі әсерлі әңгіме болды. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Аман саулықта жүздесейік.